Наурыз мерекесі Түркияда да аталып өтті. Дәстүр бойынша Наурыз көже пісіріліп, келген қонақтар ақ дастарханнан дәм татты. Елшіліктеріне ақшаңқан киіз үй тігілді. Наурыз түркі дүниесі үшін ортақ мейрам. Бұл мереке татулық пен достықтың, ырыс пен ынтымақтың символы дейді мерекелік шараға қатысушылар. Сондай-ақ бұл күні көркемөнерпаздар әуезді ән әуелетіп, мың бұрала биледі. Домбыраның шанағынан күй төгілді. Невруз құттамасы үшін Қазақстан мен Түркияның арасында қанша жыл қызмет етсем де Наурыз көжені алғаш рет ішіп отырмын. Өте ұнады. Қазақ елшілігінің бұл шарасына алғыс айтқым келеді. Барша қазақ бауырларымды ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймын. Шаңырақтарыңыз берекеге толы болсын.